Неге біз бір нәрсені есте сақтайтын кезде қатты қиналамыз, және де сол нәрсені ұзақ мерзімде сақтай алмаймыз. Бірнеше күннен кейін есімізден шығып кетеді. Бұл видеода мен сізге қалай жапондар ұзақ және қиын тақырыптарды оңай етіп түсініп алатынын айтып беремін. Жапондардың негізгі құпияларымен таныстыратын боламын. Ендеше сіз бұл видеодан кейін оқығаныңызды және де сұрақтарды, тіпті ағылшынның қиын сөздерінің өзін оп-оңай сіңіріп алатын боласыз. Жайғасып алыңыз. Менің атым Бексұлтан, каналға қош келдіңіз. Бұл менің алғашқы бір видеоларымның бірі, сондықтан маған лайк басып, қолдауды ұмытпаңыз. Ендеше біз бастаймыз. Жапондық балалар 3000-ға жуық канзиді кішкентайынан миына құяды. Тек қана отырып жаттай беру қиын болғандықтан, үлкен нәтиже бермегендіктен, олар ұзақ мерзімді жадыны дамыту жолдарын ойлап табады. Алғашқы әдіс сирой сито. Сирой сито әдісі дегеніміз, бұл бар болғаны ақпаратқа миыңыздағының барлығын жазу. Ол үшін сіз керек мәліметті 2 мәрте оқып шығасыз. Сосын оны таза ақпаратқа бастан аяқ жазып шығасыз. Не болмаса, мен сияқты блокнот алсаңыз да болады. Блокнотқа ойыңыздағының барлығын жаза отыра, әдемі жазылуына емес, тек негізгі мағлұматтарды жазылуына мән бергеніңіз дұрыс. Кезекті кеңес: қысқа үзілістерді дұрыс пайдаланыңыз. 45 минут шамамен ұзақ интенсивті жұмыстан кейін сіздің миыңыз шаршайтыны рас. Ал зерттеулерге сәйкес, ми күніне 90 минут когнитивті способностьтарын пайдалана отыра фокус қоя алады екен. Бірақ оны ұлғайтуға болады. Ол үшін сіз 45 минут жұмыс, яғни керекті мәліметті жаттауға арнайсыз, ал кейін 15 минут демалысқа. Бірақ ескерту: демалыс уақытында телефон, теледидар көруге болмайды. Жапондар бұл уақытын әдетте тыныштықта өткізеді. Сіз де тыныштықта өткізіп көріңіз. Үшінші әдіс аз-аздан үздіксіз, яғни кайдзен. Бұл ұстанымның негізгі отаны осы күншығыс елі Жапония болып саналады. Ғалымдардың айтуы бойынша, әсіресе жапон ғалымдарының айтуы бойынша, күніне тек 6 минут уақытыңызды жұмсап, сіз өзіңіз қалаған кез келген нәрсені үйрене аласыз. Ол үшін сізге бір нәрсе ғана керек. Ол шыдам. Шыдамды болыңыз. Жапониядағы осы бір әдісті, осы бір жүйені негізге ала отырып, Toyota компаниясы ең мықты көлік топтамаларының ішіне енген. Сіздің де қолыңыздан келеді. Бар болған 6 минут уақытыңызды жұмсаңыз, және сізде керемет нәтижелерге қол жеткізесіз. Ол үшін ең алдымен қайсы әдісті қолдана отырып, қайсы нәтижеге жетемін деген сұраққа жауап беріңіз. Кейіннен 6 минутқа аз-аздан қоссаңыз болады. Аз-аздан үздіксіз. Комфортты орта, таза ұқыпты қойылған бөлме есте сақтаудан бөлек ой тасымалына үлкен септігін тигізеді. Ойыңызды жинақтай алмай жүрсеңіз, жұмыс үстеліне назар салыңыз. Байқалмайтын кітап тұрғанда ойыңызды бөлмеу қажет. Гаджеттегі әлеуметтік желіден келетін хаттарды бұғаттап тастаңыз. Жақсысы телефонды өшірген дұрыс. 5-ші әдіс белсенді демалыс. Жапон үкіметі осы әдісті білім жүйесіне де қосқан. Мектептегі сабақ барысында ұйықтау қалыпты жағдай. Мектептен басқа кеңселерде, қоғамдық көлікте ұйықтау біз үшін таңсық дүние. Ал олар үшін бұл мәдениеттің ажырамас бөлігіне айналған. Түскі 1 сағаттық құс ұйқы есте сақтау қабілетін ұмыту деген сөздің өзін ұмыттырып жібереді деген. Және де жико сетсуме, 6-ші әдіс. Өз-өзіңмен байланыс. Атап айтқанда, өз-өзіңе түсіндіру. Алдымен алдыңызға айнаны алыңыз. Және де өзіңізге
сол тақырыпты түсіндіре бастаңыз. Керемет бір сөз бар. Сен бір нәрсені түсіну үшін біреуге түсіндіре алуың керек. Ғылымда ең мықты ұстаз оқушыға барынша қарапайым түсінікті түрде үйрететін жан делінген. Өтірген ақпаратты қайталап, өзіңізбен жеке сабақ өткізіңіз. Сырттан ақымақтың ісі көрінгенмен пайдасы өте көп. Пайдасы тіпті шаш етектен деуге де болады. Енді бұл видеоны бастан аяқ көрген болсаңыз, лайк басуды ұмытпаңыз. Бостан бос тамашаламай, конспект жазсаңыз тамаша болушы еді. Мен сізге сенемін. Сіздің қолыңыздан келеді. Ендеше сау саламатта болыңыз.